Сәлеметсіздер ме? Менің есім Кенешкәлі Ебек Султан, сахналық атым Хан Султан, Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласынан келді. Менің дауысым, ол менің күш-қуатым. Бір әлемдік байқауда 24 мемлекет қатысқан шығар. Беларусь елінде өтті, Витебск қаласында. Сахнада тұрдым жаңағы, бүкіл халық туған күнімен ән айтып, залда мен құттықтаған болатын. Сол бір жақсы, мен бір бақыт сәттердің бір шығар. Өйткені ол жерде мен туған күнімде келіп тұр, және мен жеңіске де жетіп тұр. Егер де мен бірдеңеге жетемін десем, мен ол нәрсеге жетпей қоймаймын. Лидерлік қасиет менде болды деп ойлаймын. Өзіме деген сенімділік менде бар, бірақ ол менің ішімде. Мен оны сыртқа көрсетпеймін, іспен дәлелдеуге тырысамын. Ең бірінші кім ұрлады, соған барам деген ой бар, бірақ сахнада да ой өзгеруі мүмкін. Төртеуі де бұрылса, кімге барады енді? Оны мен сахнада айтамын. Тезірек сахнаға шықсам екен, өзімнің өнерімді көрсетсем екен. Бірінші кім бастайды деп ойлайсыз? Мен ойымша ер азамат бастайтын секілді, ер жігіт. Ер жігіт бастаса дұрыс болар еді. Бірақ қыздың жолы жіңішке. Ондай да бар. Келді. Үш тәлімгер бұрылды. Ассаламу алейкум. Сәкен, танитын болып тұрсың ғой. Қалайсың, Бек Сұлтан? Жақсы. Мен танимын бұл жігітті. Сәлем, қалайсың? Жақсы, керемет дауысыңды. Дауысыңды танытпай қойдың ғой. Ер адам дауысы ма, әйел ма деп ойланып тұрғанша. Керемет. Сіз айырылмай қалдыңыз ба? Айырылмай қалдым. Ер ма, әйел ма деп. Дауысыңыз өте тамаша. Мен мүлдем басқа бір афроамериканцы болады ғой, иә? Бір толықтау, бір интересетті. Толықтау, шашы ұзын. Дезазар деп басаған кезе, вау! Дауысың қырлы мен. Бұрылып қараса, кәдімгі қазақтың жігіті. Шашын өрі баған жігіт ересетті. Иә, қазақтың жігіті. Өзім сияқты миниатюрный деп. Сонда керемет, бастамасы өте тамаша.
Есімім Кенешкәлі Бексұлтан болады. Жасыңыз нешеде? Қай жерден келдіңіз? Жасым 25-те. Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласынан келдім. Репертуарыңызда қандай жанрдағы әндер бар? Майрапке классика бар ма деп сұрайын. Жоқ, мен классика емес. Негізі әнге өнерге келетін болсақ, мен меломанмын өзім. Әртүрлі жанрда ән айтамын. Мейлі ол жаңа бағытта болсын, ескі бағытта, қазақи әндер болсын, кей-поп жанр болсын. Маған ұқсайды екен ғой. Мен табиғатыма кеп тұр ғой. Шыны керек, сахнаға бірінші болып шыққаннан кейін үлкен бір қобалжу болды. Дегенмен сіздердің алдарыңызда өнер көрсетіп, мен үшін үлкен мәртебе. А сен таңдап отырсың ба қазір? Иә. А, мен бірінші қарадым ғой. Былай. Информация ғой. Осы жобаға келгенде сіздер қайсыларыңыз болсын, бұрылсаңыздар да солаңыма барам деп өзім ниеттенген болатын, бірақ сіздер шөлдеріңіз бұрылғаннан кейін таңдау жасаған өте қиын. Барлықтарыңызды қатты-қатты жақсы көремін, шыны керек. Енді менің таңдауым Әлем. Әлем! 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 Қандай сезімдесің? Айта қойшы. Қобалжу бар ма? Ең алғашқы жобаның бастамасын өзің бастап отырсын. Қобалжу әлде бар, әлде жүрегім тұрсын айтсам, қолымда қазір сәл дірілдеп тұр. Дегенмен мен үшін ол үлкен қуаныш, үлкен жетістік. Әлі алда барлық өнерімді көрсетемін деген ойдамын. Керемет, олай болса біз қуаныштымыз. Бексұлтан, алғашқы қадамды жасадың. Құтты болсын, енді тек қана сәттілік тілейміз.